Хабарымызды өзгеде ақпараттармен жалғастырамыз. Шымбұлақта қар көшкіні салдарынан бір адам қаза болды. Шаңғы тебуге келген 1975 жыл туған ер адамның абайсызда опат болған туралы хабарламаны Тау шаңғы курортының әкімшілігі хабарлады. Қар көшкіні туралы хабарлама құтқарушыларға сағатты 10:58-де түскен. 11:12-де оқиға орнына жеткен құтқарушылар адамның мәйітін анықтады. Ол шаңғы тебуге рұқсат етілген трасса бойынан асып кеткен. Әкімшілік өкілдері қаза тапқан адамда көшкін кезінде қажетті жабдығы өзімен бірге болмаған мәлімдеді. Бұған дейін төтенше жағдайлар департаменті қар көшкіні жөнінде ескерту хабарламасын таратқан болатын.